Автор Жасулан Күлпейісов. Санат жұмыспен қамту. Дереккөз Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі төрағасының блог-платформасы. Сәлеметсіз бе? Мен мемлекеттік қызметке жұмысқа орналасуды қалаймын, алайда менің атымда жауапкершілігі шектеулі серіктестік пен жеке кәсіпкерлік бар. Бұл жағдайда не істеуге болады? Құрметті Жасулан, Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызметі туралы заңының 13-ші бап 1-ші және 2-ші тармақтарына сәйкес мемлекеттік қызметшіге кәсіпкерлік қызметпен айналысуға, сондай-ақ ұйымдық құқықтық нысанына қарамастан коммерциялық ұйымның басқарылуына араласуға тыйым салынады. Мемлекеттік қызметші мемлекеттік лауазымға кіргеннен кейін бір ай ішінде коммерциялық ұйымдардың жарғылық капиталындағы үлесін, акцияларды және басқа да табыса келуі мүмкін мүлікті Қазақстан Республикасының заңнамасында белгіленген тәртіппен сенімгерлік басқаруға беруге міндетті. Мемлекеттік органдар үшін білікті кадрларды табу үшін және жұмыс іздеп жүрген мамандарға мемлекеттік қызметке тұруға қолғабыс ету мақсатында елімізде мемлекеттік қызмет үміткерлерінің мәліметтер қорын әзірлеу жоспарланған. Оған тестілеуден сәтті өткендер, болашақ бағдарламасының стипендиаттары, Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясының түлектері кіреді. Интеграцияланған е-қызмет ақпарат жүйесі оның техникалық базасы бола алады. Тестілеуден өткеннен кейін үміткерлер сауалнама парағын толтырады. Өңірлерде мамандарға деген сұраныстың жоғары екенін ескере отырып, анкетада тұрғылықты мекенжайды өзгертуге болатын баптаулар қарастырылады. Үміткерлердің бұл базасы мемлекеттік органдардың басшыларына және кадр қызметіне қолжетімді болады.